көгеріп кеткен үйде дедім. Е, оны да мәселесін қараған жоқ. Біз әкімге мен бардым, бардым уже. Айта-айтана жағым қарсы кетті уже. Мен мына тұрмен не деп жүрсің мынау? Бес баламен жұмысқа шыға алмай, кішкентай мені не дарынаған екке толды. Қанша деп сіздерге жаздым? Ажақ апайсыз, білесіз мен жазғанды, е? Спонсор деп не? Спонсор дедім. Кісілерге бердім. Енді олар өздері шешім қабылдайды. Енді сіздердің қарамақтарыңызда ақша бөлінбей ме? Сонда не үшін осы аманат партиясы бізге Қазақстанға не үшін керек? Осындай мұқтаждарына көмектесе алмаса не үшін жүрсі? Бекерден бекер айлық алып жылы жерде рахаттанып отырсыздар ғой. Не партияның не керегі бар? Халыққа бір қызметі жоқ болса не үшін жүрміз біз? Әкімге барамыз, әкімге барамыз, анда әкімге партияға бар, партияға барсын әкім. Соны екі ортада теңсіздіріп, ақыр шаршат жынды көмелек қып өлтірдіңіздер адамды. Кешіріңіз, енді мынандай бізде жаңағы неғып бөлінеді деп жатыр ғой. Бізге көпбалалы ана ретінде алдына барсаң бәрі шіренеді. Жүрсіміз мынау ебіл-дебіліміз шығып, тапқан ақшамыз шайлығымыздан айырылды. Бала басына 70 мыңнан берсін дегенді сіздер ойларыңызша жаңағы олардың армандары асқа екен деп ойлайсыздар. Мысалы енді түсіндіріп айтайын. Соны айтшы. Бізге бақыт отбасы деген Ринат мырза керек емес. Бақыт отбасына 50 миллион бөлінеді. 50 миллионның бар ғой 50 тиынын да көрмейміз біз. Әшейін біреудің қалтасының біреуді байытып жатқан нәрсе. Даму бала, бала басына 22.800 теңгеден бөлінеді әр балаға. Мысалы көпбалалы ана ретінде мен бір баламды бір ғана курсқа ғана қатыстыра аламын. Ал негізінде ол платный болатын болса, мысалы каратеге оның өзінде шығармашылықпен жаңағы физкультурный, не дейді, спорттық деп қойғанда, сонымен мысалға бір каратаға берсем, мен оны домбыраға екіншіне бере алмаймын, бір затқа ғана берілетін болған. Ал өзі платный болатын болса, ол каратеңіз 10 мың теңге тұрады. Мемлекеттен бөлінеді 22.800. Сонда ол кімнің несі? Ол атағы жер жарады, көпбалаларға бөлініп жатқан көмек деп. Ал ол бізге емес, ол біреудің қалтасын көтеру үшін істеліп жатқан. Ол мысалға жеке кәсіпкерлер өздері өтірік ашып алған, ол шын бар ма жоқ па ішінде. Солар ғана байып отыр. А біз бұл жерде алып отыр деген атақтамыз. Лучше 22.800-ді біздің шотымызға аударсын. Біз екі жерге берейік, 10 мың каратеге берейік, боксына берейік, жүзуге берейік. Сосын екінші мәселе, бақыт отбасына бөлініп жатқанды бақыт отбасы айтады аузын толтырып, көп балаларға көмек беріліп жатыр, үйтіп жатыр. Қағаз ештеңе де жоқ. Қағаз жүзінде іс жүзінде болып жатқан жоқ. Міне мысалға, міне 9 баласы бар. Мына әйелді бақыт отбасының өзінің басшысы келеттарына ана ашатын кезде, сіздерден ақша алатын кезде өтірік суретке түсіріп алады міне жуастарды. Мен әдейі алып келдім мына кісіні. Документтің бәрін лично өзім саған көмек беремін. Жоқ, міне ештеңе де алмайды. Тура сондай мәселе. Бақыт отбасын басынан аяқ кім бар? Бүкілін тексеріңіздер. Бұрыннан келе жатқанның бәрін тексеріңіз. Кебат алып жатқандардың бәрі көшеде жүрген қаңғыған квартиранттар еді жүрген. Баспастарында 3 үй, 5 үй, 5 машинадан бар. Оның хақтан АСП-да да үйі барлар алады. АСП-ны да үйі барлар алып жатыр. Жапсын, АСП-сын да тоқтатсын, бақыт отбасын жапсын, даму балан жапсын, лучше ақшаны... Не, пособияға берсін бізге. Тек қана көп балалы берсін демеймін. Бір бала, екі бала, бәріне берсін. Бір балаға да, екі балаға да берсін. Жаңағы бәріне, мысалы, бақыт отбасы алмақ... Бәрін қысқартса... Қазақстанда қанша бақыт отбасы бар, 100 бақыт отбасы бар ма, 20 миллионнан бөлінгенде қосқан кезде қанша ақша шығар? Лучше оны балдарға бөліп бер. Одан бәрі біз өзіміз берейік. Мен бергім келеді, ағылшын курсына бергім келеді. Мен балдарым, міне сауатты балдар. Мен ағылшын курсына бергім келеді. Мен жаңағы айплюстарға, бергім платныйға бергім келеді. Бірақ мен бере алмаймын. Менің балам ешқа түсе алмады. Неге? Өйткені мен қосымшаға бере алмадым. Балам мықты математик, бірінші класында мысалға көбейтуді біліп тұрған. Жылайды балам, мама мен қосымшаға бермедім. Мен неме беремін? Неме беремін? Рас қой? Мен айтпаймын сізге, Ринат мырза, маған көмек бер, маған үй бер демеймін, даже мен үйім кезегінде болса да мен қозғамаймын. Сізге бізге талап жатсын. Балаларға әр бір бала, екі бала демей, бәріне пособие берілсін. АСП дегенді құртсын. Үйді бар, машинасы барлар алады. Біз сияқты квартирада, бізде квартирада тұрған екен прописка жоқ қой, пропискімен береді ғой АСП-ын. Сол АСП-ді пропискімде жоқ дейді да бізге бермейді. Сосын болмайтын бір нәрсені доходқа есептей береді. Сіз айта кетейін, тұра тұрыңызшы, осы жерде бір айта кетейін. Мына кісінің өзіне, міне мына көп балалы ана туралы айттым. Алатау ауданында постоянный пропискасы бар, бірақ сол Алатау ауданында, осы ауданда басқа жерде тұрады. Ол жер временный прописка жасамайды, өйткені көп балалылар көп жер квартираға алмайды.
Ол кісіге келіп айттым, мен деген бүкіл сайттарға жазғаннан кейін ана әйелді қудалап, ол әйел емес дейді, аяз төлемейді бұған, сен басқа жерде тұрасың, практик. Ал мен бұл сайт мырзаға тікелей жиналыстан халықпен кездесуінде сол сұрақ қойғанда ол айтты. Егер де сол ауданда тұрып жатса, сол ауданда бірақтайының пәтесті болса, олардың временді сұрапа құқығы жоқ. Ол қалада тұрса, ол мысалы облыста постоянный болып, өздері заң шығарып алған ғой. Временді сұрауға құқылы. Бірақ бұның постоянный пәтесті болса, ауданда болған. Ол әйел ыдыс-аяқ жууға таңертең кетіп, кешке келіп, күніне 7-8 мың теңгеге. Сондай кезде баласы заводтан құлаған. Квартираны несі көрген, мұна кісілерге айтқанан кейін ананы құдалап баласын ұрты соқты деп, балаларын тартып алып, санза психолог дәлелдері ол ұрмаған, өзі құлаған балаларға баше қол көтермейтін ана екен психолог өзі балаларын жүрін. Енді олар етінес дейді, мұнда келіп, тағы артынан құдалайды, сондай бізде. Тендіреп жүр, тендіреп, ешкім көмек бермейді, бұларға айттың ба, артынан қарап алып, қайда жоқ бір көршін тауып алып ұрғанын көрген. Ой, ана кеу. Өтірік куәгерлер ғой. Қарашы, өзім лично бұл кісі біреу тауып алып, мына кешіріңізші, тауып алып. Біреуді айтты ғой, мен өзім лично өзім. Алатаудың районының әкіміне кіріп тұр, бақыт отбасы неге жұмыс жасамайды деп айқайлағанда маған қарай айқайлады. Сөйтті дағыны мен Медеуский районында бақыт отбасына жұмыс жасап жатқан жеріне менің бастығыма звонып, осы Алатаудың заңдары жұмыстан босатып, маған ертесін қағаз тастап тұр, мә, мен уже сенен қорқамын. Сен өйткені сөйтіп барыпсың, сен ананы шулапсың деп мен шығарып жіберді. Бес балам бар, көп бала, ана болып кентіреп, мен ана жаққа барып, өзім шаңғатып тұрып, екі бірден сатты мен. Жұмыс істеп жүрген жерімнен мен жұмыстан босатты. Әні? Шығамыз ба? Бізге...